Ал біз, құрмет достар, арғай жаластырамыз. Таңғы студияның қадырлы қонағы, біл келіп жайғасты ақын ағамыз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан айтыс ақындары мен жыршы термешілердің халықаралық одағының басқарма төрағасы Жүрсін Ерман ағамыз. Қош келдіңіз, аға. Қайырлы таң. Амансыздар ма? Ама, біз ең алдымен сізді осы мерейлі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ел алдында бақытты ұзақ өмір жасаңызшы. Рахмет, мен туған күнім өтіп кетті. Сол өткен мерейтіңізбен. Бірақ биылғы жылдың барлығы осы мен туған күнім болып жатыр. Рахмет, ықыластарыңа. Бірақ енді сізді Тедрис Гебрейсус құттықтағаннан кейін бәрі осы жақында болды деп отыр ғой. Иә. Бәрі желін бәрі шулап жатыр. Солай түсініп жатыр ғой енді. Иә. Бас құдадан пандемия туралы білетін болдық деп неше түрлі пікірлер жазып жатыр. Дұрыс сұрақ қоймасаңдар, мен ашынан тұрып кетем. Мұндай қитұрық сұрақтардың маған қажеті жоқ. Жарайды, кешіріңіз. Мен құдам кім? Үшер оласа не айтып жатыр, не ойып жатыр. Мен Қарағандыда өзім туған ауылымда осы қарашаның 25-інде облысымның 70 жылдығымды атап өтті. Мерейтойлық шаралар болды. Сол кеш болды, шығармашылық айтыс болды. Соның үстінде жаңағы Швейцариядағы құдамыз, құда болып келеді, қызымның құдасы болған. Маған бейне құттықтау жолдапты да. Енді сол Тедрос деген кісі. Соны өзі жариялап жіберді жаңағы. Инстаграм, Фейсбук, Телеграм деген. Енді соған көп у шу болдық екі үш күннен бері осы. Енді әбден жалықтым, сол тақырыпты қозғамай ақ қойдым. Жарайды, жарайды. Дұрыс айтасыз аға. Енді шара қалай өтті Қарағандыдағы? Қарағандыда өте жоғары деңгейде өтті. Жалпы туған топырағыңа оралып тұрасың ғой, менің осы 50 жылдығымды, 60 жылдығымды, 70 жылдығымды өзімнің облысым үнемі атап өтумен келе жатыр. Осы жолды облыстың әкімі Жеңіс Махмұтұлы Қасымбеков арнайы шақырып кездесіп жасап, шығармашылық кеш өткізді. Оған Қазақстанның әр деңгейінен келген көрнекті мәдениет қайраткерлері, әдебиетшілер, әртістер қатысып жақсы кеш өткізді. Одан кейін бір күн бойы ең Қазақстанда мықты айтыс ақындары қатысқан аламан айтыс болды. Айтыстың деңгейі аса жоғары болды. Осы таяу күндерде Қазақстан телеарнасынан көрсетіледі, үлкен жүлделер берілді, көркем ойлар айтылды. Сондай жақсы әсерді қайтып оралдым. Тамаша, эфирде міндетті түрде күтеміз. Енді аға, Қазақтың ұлттық өнерін, салт-дәстүрін ұлықтап жүретін жансыз. Енді қазіргі заманның тенденция, трендтерін білесіз бе? Жастардың қалай өмір сүріп жатқанын? Білем деп айта алмаймын. Өйткені менің өз өмірім бар. Мен басқа заманның адамымын. Үйде де жастар көп, студенттер, немерелер, балдар бар. Бірақ жаңағы жұртқа сұрақ қойып отырсыңдар ғой, тикток бірдеме, оны мен хабарым жоқ. Инстаграмда да жоқсыз? Балдар жүргізеді, қарап қоямын, қалқып шыға келген нәрселерді. Өз бетімше ештеңе салмаймын да, алмаймын да. Тамаша. Гаджетті деген тек қана қоңырау шалу үшін және қоңырау қабылдау үшін ғана пайдаланамын. Басқа артық уақытым да жоқ. Олмен қарап отыратын, ертелі кеш бағып отыратын. Маңайымдағылар осы шұқылайды да жатады, қарайды да жатады. Әсіресе менің жанымдағы қыз жігіттердің бірі айтыскер ақындар ғой, содан басын алмай отырғанда мен еттеп жаным ұстап отырады. Не бірі басқа өмір жоқ қой бұдан басқа деп осындай. Иә, түсінікті аға. Енді аға, айтыс өнерін алға сүйреп келесіз. Тәуелсіздіктен бері қарай айтыстың бірнеше буыны өсті, ауысты. Қазіргі жаңа толқын бұрынғылардан несімен ерекше? Бұл сұраққа дұрыс жауап бере аламын. Тәуелсіздік алғанымыздың бүгін міне 30-шы жылына келіп қалдық қой. Тәуелсіздік алысымен айтыс жабылып қалған болатын 92-ші жылы. 5 жыл жабылып тұрды. Өйткені айтыс дейтін сондай өнер халыққа өтімді болғанмен бір сөз әрі кетеді, бір сөз бері кетеді. Жоғары билікте отырған шенеуніктердің шамына тиіп кететін сөз айтылса айтыс жабылып қалатын. Сөйтіп 92-ші жылы жабылып қалды. Бірақ осыны менің пешенеме бұйырған нәрсе ғой. Осыны ары қарай мен жүргізуім керек шығар, басқаруым керек шығар, ұйымдастыруым керек шығар деп 97-ші жылғы қазан айында мен хабар арнасының сол кездегі директоры Дариға Нұрсұлтанқызы Назарбаеваға өтініш жазып осы айтысты қайтадан бастайын, маған тікелей эфир беріңіз деп ол кісі сөзге келмей келісіп 97-ші жылғы қазан айынан бері міне қайтадан айтыс жүріп жатыр. Енді жаңағы ерекшеліктерін сұрап отырсың, осы жылдардың ішінде шын мәнісінде айтыскерлердің бірнеше тобы қалыптасты. Олардың алдында анау ескінің көзін көрген ақындар болды 80-ші жылдары. Манап Сыр бойындағы, Көппай Омаров Шымкенттегі, Қалихан Алтынбаев Семей өмірінен,
Укун шакеп деген сияқты. Шын бұра тілді байып жазғанын. Соның кейін кеген бір толқын болды, қуатты толқын. Бұлар мұнау Мұхамеджан Тазабек, Аманжол Әлтаев. Әрқайсы айтыс өнерін өздерін мектебін қалып бастырған. Қазір енді бұлар елудің жасы қақ болды. Олардан кейін неше буын келді. Енді соңғы бір 3-4 жылдың ішінде мүлдем бөлек жастар келіп жатыр. Және бұрын ақын шықпаған өңірден қуатты ақындар шығып, жастар ғой талантты барлығы. 18-25-тің арасындағы. Бұлар айтысқа соны сөз әкеліп жатыр. Және бір кезде әңгіме болған, мынау айтыстың өлең деңгейі төмен, қарапайым деп, соның бәрін жоққа шығарып, бұлар жоғары поэзияны алып келді. Бұлар өлең жазудың, шығарудың, айтудың жоғары технологиясын меңгергендер. Жаңағы кірпік қаққанша сөз тауып айтатындар, жауаптасып айтсалатындар. Және осы заманның бүкіл ақпарат деректерін қолына ұстап отырған жан жақты сауатты әлемдік деңгейдегі саясаттан хабары бар. Қазақстанның даму өркендеу жолындағы болып жатқан келеңсіз көріністерді жақсы білетін, оған қандай сөз айту керек екенді алға халықты ұйымдастыруға, еңсесін көтеруге, тіктеуге, не айтуға болатынын да білетін жаңа бір қуатты буын келді. Жақында ғана Сәтбаев қаласында жас ақындардың республикалық айтысын өткіздік. 16 жас ақынды апардық. Бұлардың барлығы шыға алмай жүрген халықтың алдына. Жол тимейді. Өйткені үлкен ақындардың барлығы айтысқа қатысқысы келеді. Жаңа жастар кішкене шеттетіп қоямыз. Соны бір орын толтырайық деп сондай ыңғай жастарды алып бардық. Керемет жастар болды. Ішінде мысалы мен айтайын, бас жүлде алды бір жігіт. Биыл Павлодар облысынан тауып алып едім. Бөкен Жігер деген жігіт. Қытай Халық Республикасына, Қазақстанға келген. Қобызбен айтады. Қобызбен айту деген бізді сирек біткен. Ол жаңағы ақынның кезінде болған дәстүр. Анан қарап отырсаң, 19-шы ғасырдан ба біреу бір үлкен ірі сөздерді айтып отырған сияқты. Сақ пен құннан қалған сарқытпын деп бастағанда күшті әсер алған шығарсыздар. Денеңіз дір ете қалады. Ертең Астанада осы бір екі күннен кейін 6-11 дейтін сайыс бар бізде жыл сайын өтетін, жылдың қорытынды айтысы. Сол жерде болады. Соған сол жігіт мысалы қатысуға жолдама алды. Көреміз, күтіп отырмыз, бір жаңалық тосып отырмыз. Тамаша. Енді біздің де көрермендерінде мүмкіндік бар, онда сол концертке қатысып. Концертке қатысам десеңіздер, 11-12 желтоқсан күні жарнамасын жасай кетейін. Астана қаласында Бағланов атындағы орталық концерт залында Нұр Отан партиясының қолдауымен, Астана қаласы әкімшілігінің демеушілігімен мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырып жатқан тәуелсіздік қастерлім қасиеттім дейтін үлкен аламан айтыс. Екі күнде де сағат 3-те басталады. Шын жанашыр болса іздеп барып көруіне болады. Мықты. Қазақстанның ең жаңағы аузымен құс үстеген жүйрік ақындары сол жерде бас қосады. Астана қаласының әкімі Алтай Сейдірұлы көлгініп бас бәйгеге автокөлік тігіп отыр. Бұл енді бәсекені одан әрі қыздыра түседі деген сөз. Басқа жүлделерді жаман емес. Айтыстың ақтан кері деген жыл сайын 5 жылдан бері беріп келе жатырмыз. Әуелгі атақты өзім тағайындап жеке өзім қаржыма машина қойып едім. Биылда сол айтыстың ақтан кері деген атағын алған ақынға 3 миллион теңге жүлде береміз деп отырмыз. Төс белгісін тағамыз. Үлкен құрмет қой енді өнерге деген. Енді бұл айтыста мынау жазба ақындар қызғанса қызғанатындай реті бар. Өйткені бұларға берілетін біраз айтыскерлер олжалы болып қайтатын сияқты. Бәрі жақсы деңгейде болады. Тамаша, бұйырсын. Енді аға, дәл қазір біздің бағдарламада жарнама кезек бере тұрайық. Одан кейін әдемі сұхбатымызды жалғастырамыз. Сіз әзірге шай ішіп ауыз десеңіз болады. Шайдан алып отырыңыз. Шай ішіп келдім. Қымбат көрермен, бұл таңғы студия бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда қонақта ақын ағамыз, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Жүрсін Ерман ағамыз. Аға, сұхбатты қазір жалғастырмас бұрын бізге студия хабарласқан көрермен бар екен, күн сауалына жауап беремін дейді. Жақсы. Иә, тілдесейік. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассалам, қайырлы таң. Мен есім Серғазы болады. Серғазы, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Алматы қаласынан хабарластым. Тамаша, керемет. Бәрекелді, енді сұрақты мен қайталап өтейін. Қазақстанның астанасы болған қалаларды хронологиялық ретпен атап шығыңыз. Мен мектеп кезінде жаңағы тарихтан өте жақсы болатын. Осы тарихтан қазақстан астаналары бойынша 1917 жылдан бастап 20-шы жылға дейін, одан кейін Орынбор 1900
19 или 20 жылдан бастап 25-ке дейін. Иә. И одан кейін Қызылорда 1925 жылдан бастап 1927 жылға дейін. Аха. Одан кейін Алматы 1927-93 жылға дейін ол кезде Алма ата болды. Иә. Кейін 1993 жылдан бастап 1997 жылға дейін Алматы қаласы болып ата өзгертілген болатын. Иә. Одан кейін 97 жылдан бастап, қателеспесем, 97 жылдан бастап Ақмолаға көшірілді, 98-ге дейін Ақмола деп аталды. И 98 жылдан бастап 2019-ға дейін Астана, 2019-дан бастап бүгінгі күнге дейін Нұр-Сұлтан қаласы болды. Тамаша, Серғазы, өте керемет. Толыққанды жауап беріңіз, жылдарыңды айттыңыз, керемет. Көп-көп рахмет, Серғазы. Әрине, сіз бүгінгі біздің күн сауалымыздың дұрыс жауап беріп, жеңімпаз атандыңыз. Тұтқаны қоймаңыз, біздің редакторлар бәрін түсіндіріп береді. Сыйлықты қалай алып кету керек екен. Хабарласып тұрыңыз. Таң студия бағдарламасын, иә, бақылап көріп жүріңіз. Көп-көп рахмет. Тамаша. Аға, енді сұхбаттарға жалғастырайық. Бағана енді концерт жайлы айтып жатсыз, Нұр-Сұлтанда болады деп. Енді қас Алматында көрмендер көріп жатып, ойлап жатқан шығар, бұл концерт Алматыда бола ма? Бола ма? Жоқ, бұл бірақ айтыс қой, айтыс деген концерт емес. Бұл қайталанбайтын нәрсе. Иә, жарайды. Соңғы қорытынды айтысы, жеңімпаздардың айтысы Нұр-Сұлтан қаласында өтеді. Алматыда болмайды? Алматыда емес. Алматыда біз осы мынау індетпен жағаласып жүріп, 4-5 айтыс өткіздік. Басында көрерменсіз өткіздік, аяғында көрермендерді шектеулі болса да қатыстыруға мүмкіндік алдық. Мынау Алатауда сол өнер театрында бірнеше айтыс өткіздік. Тамаша. Тамаша. Енді аға, алдымызда тәуелсіздіктің мерекесін атап өтетін бір күндер келе жатыр, жақындап келе жатыр. Енді өзіңіз айтыңызшы, 30 жылда біздің елімізде қандай да бір өзгерістер бар. Біз неден сақтанып, неге қуануымыз керек? Енді ол өзгерістерді өздеріңізде көріп отырсыздар, көрсетіп отырсыздар экраннан. Қалай болғанда, біз Қазақстан жеке мемлекет болып, көктуымыз желбіретіп, тәуелсіздігімізді, дербестігімізді алып, Біріккен ұлттар ұйымына мүше болған әнұраны бар жеке әлем таныған мемлекетке айналдық. Осы 30 жылдың ішіндегі өзгерістерді адамның қиялы жетпейтін нәрсе болды. Қасқағым ғана сәт тарих үшін 30 жыл деген, бірақ бұл ғасырларға бергісіз 30 жыл болды ғой деп ойлаймын. Қиын күндерді бастан өтті. Бұл ел боламыз ба, болмаймыз ба деген сауалдар күн тәртібінде тұрды. Экономикалық тәуелсіздігімізді алған күнде қалай алға қарай жүріп кетеміз, соның бәрінен өттік қой. Қазір қалай болғанда, қанша қиын болғанмен, қанша көргісі келмегендермен, әркім өзінің көргісі келгенін көреді. Қазақстан экономикалық әлеуеті әбден дамыған үлкен қуатты елге айналды. Мүмкін рухани тәуелсіздігімізді әлі алып болмаған шығармыз, өйткені біздің руханият кеңістігімізде көршілеріміздің ықпалы көп жүріп тұр. Басқасын былай қойып осы, мысалы мына бұқаралық ақпарат құралдарының өзі әлі басқа елдің сөзін сөйлеп жатады. Тілімізді әлі дербес, өзіміздің ұлттың тілі мемлекеттік тілдің деңгейіне көтеріле алмай келе жатыр. Бұл бәріміз көріп отырған шындық. Бұл осы тілдің жыры, сөзі жылқышыға жыр қойшыға қор болғалы 30 жыл болды. Бірақ әлі жөнге сала алмай келе жатырмыз. Бірақ бір күнде бәрі бола қоймайды ғой. Осы сұрада қайраткерлердің, белсенділердің жаңағы дамылсыз, тынымсыз күресінің арқасында тілімізді әлі өзінің деңгейіне жетеді деп ойлаймын. Енді жаңа ұрпақ қалыптасып келе жатыр. Осы 30 жылдығы үлкен уақыт қой. Осы тәуелсіздік жылдары туғандардың өзі 30-ға келетін уақыт болды. Солардың басым көпшілігі тәуелсіз Қазақстанның өзінің ұл қыздары болуға беттеп келе жатыр ғой деп ойлаймын. Бірақ көп нәрсе олқы жатыр. Балаларды жаңағы қазақы тілге, салтқа, дәстүрге, ғұрыпқа тәрбиелеу, мынау рухани жаңғыру бағдарламасында айтылған шараларды жүзеге асыру деңгейіне жеткен жоқ. Бірақ неменеге опына береміз? Қалай болғанда біз тұтасқан, ұйымдасқан ұлт болып алға жылжып келе жатырмыз. 30 жылдығымызды жақсы дербес ел ретінде, жұрт қызға қарайтын ел ретінде атап өтіп отырғанымызға қуанамыз ішімізден. Әрине. Шүкір. Аға, енді жастар туралы айтып жатсыз. Жастарға қандай ақыл айтасыз? Біздікі ақыл айту деген тегін ғой.
Жена қайтып отқан сөзден шығады барлығы осы. Қазір, біздің өзіміз үлкен егде адамдар. Осы елдің ішінде алсаң басып жүруге мүмкіндік алдық. Тәуелсіз елдің азаматымыз деген бір асқақ сезім бойды бүйлейді. Ішіңде жатады десіп, жұртқа астамшылықпен қарамасаң да тең көзбен қарауға мүмкіндік туды. Сол сезімдерді жаңа ұрпақ басынан кешірсе екен деп тілеймін. Енді жастар тәрбиелеудің толып жатқан баптардан тұратын бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр ғой. Қазір білім беру саласындағы мына Асқат Аймағамбеттің жасап отырған реформалары дейікші, бұл өте дұрыс бағытта. Жастарды қазақы, білімді, сауатты, осы елдің мүддесі үшін күресе білетін жастар етіп тәрбиелеу жолындағы жұмыстардың жиынтығы. Осыған сай бола білсеңдер, заманға уақыттың көшін ілесе білсеңдер. Бұны баяғы Назым Хикметтің сөзі бар ғой. Мен егер лаулап жанбасам, сен егер лаулап жанбасаң, ол егер лаулап жанбаса, серпілер түнек түн қашан дейтін. Жұртқа қарай, анау істесін, мынау істесін деп отыра бермей, масыл бола бермей, іждебен бола бермей, әрқайсысы осы елдің қайтсам көсі көзін көгертем деп жастарымыз күресетін болса, біз жалпы жас ұлтпыз тарихта. Ең жас ұлттардың біріміз. Енді мемлекет болғанымызға 500 жылдығын тойладық қой, бұл үлкен уақыт емес. Ал тәуелсіздігімізді 30 жылмен ғана санап отырмыз. Сондықтан бәрі осы жас қауымның қолында, бәрі сендердің қолында жастар. Сондықтан сендердің күткен үмітті ақтаңдар деп тілек білдіргім келеді. Тамаша, рахмет. Жай, мүмкіндік көп дейсіз ғой, соның бәрін жасау. Ана, енді 70 жасқа толып жатырсыз. 70 жасыңызда осындай биіктіктен көрінем деп жас кезіңізде ойландыңыз ба? Тіпті ойланғаным жоқ. Армандадыңыз ба? Өйткені армандағаным жоқ. Өйткені мен армандарым аласа болды. Мен Қарағанды облысы Ұлытау ауданының алыс бір құмның ішіндегі кішкентай бұйық ауылда өстім. Орыс көрмей өстім. Тек қана өзімнің ағайын туыстарымның ортасында. Қазақы мектеп, қазақы орта, шалдардың, кемпірлердің, соғысқа барып келген ардагерлердің тәрбиесін көрдік. Қандай арман болады ауылыңда? Не телевизор жоқ, не радио жоқ. Газеттің өз аптасында жаңағы Андыва деген самолетпен ұшақпен әкеп бір рет әкеп тастайды. Келсе келді, газетшілер кемесі жоқ. Сонда адамда қандай арман болуы мүмкін? Бертін келіп көзім ашылып ауданға келіп 8-9 сынып оқып жүргенде ғана армандай бастадым. Осы қолыма қалам алып сөз өнерімен айналысу дерті пайда болды. Ұстаздардың әсері кеше ғана осы ғұмырдан бес күн бұрын дүниеден өтіп кетті. Немере ағам бар еді еңсебаев көбейсін деген. Сол қолыма қалам ұстап үйретіп хат хабар жазуды өлең түртуді үйретті. Сол кезде ғана арман пайда болды. Алматыға барсам оқуға түссем журналист болсам екен деп ол мақсатыма жеттім. Бір емес екі бірдей жоғарғы оқу орнын журналистика мамандығы бойынша тамамдадым. Газеттерде, журналдарда, теледидар мен радиода ұзақ уақыт қызмет еттім. Енді мен бір асқар биікке шығып кетпеген шығармын, бірақ бір адам ретінде осы еліме қызмет етіп келе жатырмын. Елім де оны бағалап, сол құрметтің қошеметіне біле берсе 70 жасымда менде не арман болуы мүмкін? Бала шағам өсті, қызығын көріп жатырмыз. Енді алла қанша ғұмыр бұйыртса сонша жасап, сол қолдан келгенше елге қызмет ету арман деген осы қазір. Тамаша. Армандарыңызға жете беріңіз. Жүз жасаңыз. Рахмет. Жүз жасайтын уақытым жоқ. Дегенде алла тағала күш қуат берсін көп жасауға. Аға, енді айта қойыңызшы, осы Қазақстанның көптеген мықты ақын айтыскерлерді баптап өзіңіз жаңағы елге таныстырдыңыз ерінбегіңіздің арқасында. Әрине әрқайсысы ыстық сіз үшін. Дегенмен де біз білгіміз келеді сіздің өзіңіздің тізіміңіз топ 3. Қазіргі Қазақстанның мықты айтыскерлерін кім? Топ үштігін, үшеуін айтып отырсың ба? Үшеуі, үздік үштігіңіз. Айтайын. Кім? Мен мысалы айтыстың барлық амал тәсілдерін жақсы білетін. Халықтың көңілінен шығатын ақындар да менің сүйікті ақындарым. Оның ішінде Мұхтар Ниязов мысалы. Алтын домбыраны адам оңайлықпен шүрет жеңіп ала алмайды. Тарантың тасып тұрғаннан кейін мен оны комбайн деп атаймын. Алдардың бірдей қарпып орып сөйлеп әзілгәзілмен жауап беріп еш жерден сүрінбей келе жатқан. Енді оны да сілкіп қоятын ақындар бар. Дәл сондай бір талантты ақын Еркебұлан Қайназар деген Астанада Шабыт академиясында ақындардың жаңа буынын тәрбиелеуге айтыс бөлімін жұмысын жүргізіп жатқан ақын.
Осы екеуін айттым ба? Енді қыздардың ішінде жансая деген қарындасымыз бар. Керемет атақты, қайда барсан кімсің, жансаямын дейді. Өзінің жоғары биік деңгейін сақтап келеді. Батыс өңірінің мінезі де соған келеді, сөзі де сол өңірдің адамдарына сәйкес келеді, талантты, тамаша ақын. Осы шоумен тоқтай тұрайын онда. Әйтпесе келе жатқан жастар көп. Қайраттылар да көп мысалы. Рүстем неге айтпасқа, Ринат неге айтпасқа. Бәрі халықтың танымал сүйікті ақындары. Осындай. Тамаша. Рахмет. Күшті. Енді сіздің тізіміңізге кіру оңай емес шығар ба, айтыскерлердің. Осындай. Тізім болғанда мен бір таныстық қоямын, бірдеңе мен тізім жасап жатқан жоқпын. Жаңағы сіңірген еңбегіне, айтысты дамытуға қосқан үлесіне, бүгінгі еңбегіне байланысты аттарын атап жатырмын. Кеше Қарағанды болған айтыста мына Шымкенттің Қалижан Білдашев деген жас жігіт бар. Сол жаңа Мұхтар Ниязовпен айтысып, Мұхтар Ниязовты сондай сұрапыл ақынды сілкіп сілкіп бірнеше рет тіпті екі аяғын бірдікке тіктідеуге болады. Мұхтар мұхтарлығымен ғана шыдап терезесінен айтыс жасап шықты. Осындай күтпеген жерден сондай соны айтыскерлер қатарына қосылып жатқаны қуантады мені. Түсінікті. Енді аға, Алматы қаласы тәуелсіздіктің алтын бесігі деп жатамыз. Жалпы енді бұрынғы Алматы мен қазіргі Алматының қандай айырмашылығы бар? Жалпы Алматы сіздің жүрегіңізде қандай орын алады? Алматыға мысалы студент болып осыдан көп жыл бұрын келдік қой. Соған елге каникулға кеткенде қайтып келгенде әкеміздің үйіне келгендей қуанатынбыз бұрынғы Алматыға. Көшесінде сағынасың, алмалар төгіліп жататын, арықтарынан су сарқырап ағып жататын сұлу қала еді ғой. Соны кейін мен сыртқа шыға бастадым. Еуропаға барып көп жүрдім, қайта қайта балаларыма оқығаннан кейін. Соның келгенде Алматы бітіріп кішірейіп қалды. Деревняға келгенде оқып қалатын болдық. Бірақ көзге де көңілге де ыстық. Талай ұрпақтардың арманы болған Алматы бұл. Енді қазір соңғы жылдар мүлдем өзгеріп кетті. Жаңа сіздердің осы Алматы Астана арнасын әрең тауып келдім мен өзгерістердің арасынан. Бұл қуанышты нәрсе енді. Уақыт болғасын өзгермей тұрмайды қала. Келбеті жақсарып келе жатыр. Заманауи цивилизацияның көп белгілері осы қаланың көшелеріне орнықты, сүйікті, азаттықтың алтын бесігі деп атауға әбден лайық қала бұл. Соның мен үшін бұл біздің айтыстың да ақ бесігі. Талай дүркіреген айтыстар өткердік. Анау республика сарайы айтыстың ақордасына айналып еді. Алматы қаласының әкімдігі де үнемі қолдау көрсетіп келе жатыр айтысқа. Бұрынғы әкімдер де қазіргі Бақытжан Сағынтаев мырза да айтысқа үнемі қолдау көрсетті. Осы басқа шаруаның бәрін ұмытып, қол ұшын созып, осы айтыстарыңыз жақсы өтсеген халыққа рухани олжа сыйласа екен деп отырған әкімді кім жек көреді? Мен өзім мысалы біздің айтыскерлерді бәріміз де осы әкімді қолдауға шын мәнісінде дайын отырмыз. Өзіңді қолдаған адамды сен де қолдауың керек қой. Осындай менің көзқарасым Алматы туралы. Рахмет, рахмет аға. Аға, енді бізді көріп отқан көрерменге тілегіңізді айтсаңыз. Тілек, ертілік болу мүмкін. Тәуелсіздіктің тағы бір таңын сіздермен бірге қарсы алып отырмыз. Әр таң осындай амандықпен, саулықпен келсін. Мына бір аты жаман індет көбімізді састырды ғой, қиналдық, қысылдық. Әйтеуір енді қаншама құрбандық шалсақ та аман сау шығып келе жатқан сияқтымыз, кішкене саябырлап келе жатқан сияқты. Осы бейбіт өмір болса екен. Тәуелсіздіктің қадіріне жетейік. Әлі түсініп болған жоқпыз тәуелсіздік деген не екенін. Әйтеуір тілімізде сайрап айтқанмен көп жерде тәуелсіздіктің бағасын біліп жатқан жоқпыз. Соны ұғыну керек. Тәуелсіз елдің азаматы болу, терезеңнен жарқын елдің суретін көру, бұл хабардың Қазақстанның Астана арнасының бейнесюжеттеріндегідей тамаша өмір қалыптасып қалды деп ертегіге сену қиын. Бірақ ілгері жылжу бар. Сол жылжудың ішінде әрқайсымыз өзіміздің үлесімізді қосайық туған еліміздің тұғырының биік болуына. Бәріңізге амандық, саулық, жақсылық тілеймін. Рахмет аға, айтқаныңыз келсін. Енді аға, келіп студиямызға келіп осыдай ертесімен сүлбері сұхбат жүргізгеніңізге көп көп рахмет. Сізге Алла тағала мықты денсаулық берсін, күш қуат берсін. Сіздерге де жақсылық тілеймін. Көрермендеріңіз көп болсын. Рахмет. Айтыс өнеріне істеп жатқан еңбегіңіз еселене берсін аға. Көп көп рахмет, көп жасаңыз. Және біздің қымбат көрермендерімізге ескерте кетейік, 12-ші 13-ші желтоқсан дедіңіз. 11-ші 12-ші 11-12-ші желтоқсан Нұрсұлтан қаласында. Нұрсұлтан қаласы. Барша біздің елордалықтарға. Орталық концерт залында. Тәуелсіздік
қасиеттім, қастерлім деген аламан айтыс өтеді жылдың. Біз 10 мінді тоқтап өткен жоқпыз. Ар жағында 22-ші желтоқсан күні Орал, бас Қазақстан облысында үлкен аламан айтыс өтеді, тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған. Біз жобасы бұны әрі жалғастыра беретін сияқтымыз, өйткені айтысқа деген сұраныс бар тұрғанда халық керек қып отқан кезде біз неге доғарып қоюымыз керек? Жалғаса береді біздің жұмысымыз. Сіздерге де жемісті жұмыс тілеймін. Рахмет аға.